Мальдив аралдары – жер шарындағы ең әдемі, жұмақ тектес мемлекет. Аппақ құм, мөлдір теңіз, кокос пальмалары, керемет суасты өмірі және жарқын жүзді адамдар. Бірақ бұл сұлулықтың бәрі біздің ғасырымыздың өзінде мұхит астына кету қаупі бар. Жаһандық жылыну 21-ші ғасырдағы адамзат үшін басты сынақ. Еріген мұздықтар дүниежүзілік мұхит деңгейінің жоғарылауына әкелді. Нәтижесінде көптеген қалалар мен мемлекеттерге қауіп төнуде. Жыл сайын Мальдивтегі аралдар бірте-бірте су астына батуда. Ал 21-ші ғасырдың аяғында мемлекет толығымен мұхит түбіне кетуі мүмкін. Ендеше бүгін біз жарқын болашағы жоқ ең әсем арал мемлекетке саяхат жасап, оның тұрғындарымен, салт-дәстүрімен және тарихымен танысайық. Мальдив мемлекеті неліктен су астына кетеді? Бұл елге ислам қалай келген? Туристерге қандай жағдай жасалған? Неліктен Мальдив аралдары ажырасу бойынша әлемде бірінші орында тұр деген секілді сұрақтарға да жауап береміз. Ал шығарылым басталмай тұрып, мен әдеттегідей өзімнің тұрақты көрермендерімнің жазған жылы лебіздері үшін шын жүректен алғыс айтамын. Алдыңғы шығарылымдарда біз қазақ тілінде қатесіз пікір жазу арқылы өз тіліміздің дамуына рухани түрде үлес қосқан болатынбыз. Ал бүгінгі шығарылымда өз тәніміздің денсаулығына көңіл бөлейік. Ол үшін төменде бекітілген сілтеме арқылы өтіп, OneFit қосымшасын жүктеп, менің промокодымды қолданып, спортпен шұғылданайық. Бір ғана OneFit-ті жүктеп алып, сіз Қазақстанның кез келген қаласында фитнес, бокс, жүзу, йога секілді көптеген спорт түрлерімен шұғылдана аласыз. Яғни сіз бір айға төлем жасап, қалаңыздағы түрлі спорт залдарға кез келген күні, кез келген уақытта бара аласыз. Ал бөліп төлеу жүйесі арқылы спортпен айналысу одан да жеңілірек түседі. Сондай-ақ, OneFit бағдарламасында менің промокодымды қолданып, бүгінгі шығарылымның астында мен OneFit арқылы жаттығамын деп пікір қалдырған көрермендердің арасынан келесі шығарылымда 5 адамды кездейсоқ түрде таңдап, 5000 теңгеден салып жіберетін боламын. Я, бар болғаны сол. Бағдарламаны тартып алып, менің промокодымды қолданып, пікір қалдырсаңыз жеткілікті. Келесі шығарылымда ақшалай сыйлық ұтып алу мүмкіндігіңіз бар. Ал бұл жұмақ тектес Мальдив аралдарының шиеленіскен жағдайы жайлы деректі фильм. Мальдив аралдарына демаламын ау. Аңыз бойынша Үндістанның ханы өз баласына разы болмай, алшақ аралдарға қуып жіберген. Қуылған ханзада Мальдив аралдарын 26 атоллаға біріктіріп, өз мемлекетін құрады. Содан бері елдің тарихы көптеген өзгерістерге ұшырайды. Бүгінгі таңда Мальдив мәдениеті әр түрлі халықтардың араласуынан пайда болған. Үнді, Малайзия, Араб, Шри-Ланка, Индонезия және Оңтүстік Африка. Мальдив республикасы Үнді мұхитында, Үндістан мен Шри-Ланканың оңтүстігінде орналасқан. Мемлекет 1200-ден аса аралдардан тұрады. Соның тек 200-і ғана өмір сүруге жарамды. Мальдив тек маржан құмдарынан құралған әлемдегі ең үлкен мемлекет. Аралдарда қазіргі таңда 575 мың адам өмір сүреді. Халықтың көпшілігі ауылдарда тұрады және егіншілікпен, балық аулау, көкөністер мен жемістер өсіру, кокос жинаумен айналысады. Мальдивте ауыл шаруашылығы бар, бірақ нашар дамыған. Себебі құмда өсетін жеміс-жидектердің саны аз. Азық-түліктің едәуір бөлігі импортталады. Негізгі жергілікті дақыл кокос. Ақша бірлігі Мальдив рупиясы. Қазіргі президенті Мухаммед Муизу. Мемлекеттік дін сунниттік ислам. Ресми тілі дивехи. Бұл араб, ағылшын, сингал тілдерінің қосындысынан шыққан үнді арий тілі. Мальдив атауы үнді еуропалық мале сөзінен шыққан көтерілу, өсу деген мағынаны білдіреді. Мальдив аралдары тұрақты тропикалық муссон климатына ие. Сондықтан мұнда жыл 12 ай ауа температурасы бір қалыпты. 25-30 градус. Судың температурасы да 25 градустан төмен түспейді. Мальдив аралдарында 2 маусым басым. Құрғақ маусым және қатты жел мен дауыл әкелетін жаңбырлы маусым. Мальдивтің жағалаулары әлемдегі ең ғажап. Жағажайдағы жұмсақ аппақ құм үгітілген ақ маржандардан пайда болған. Мальдив осы құмды басқа елдерге де экспорттайды. Бұл құмды папугай балығы өндіреді. Бір осындай балық жылына 1 тонна құм үгіте алады. Мальдивтің астанасы Мале. Бұл әлемдегі ең кішкентай және халқы өте тығыз шоғырланған астаналардың бірі. Мале үш аралдан тұрады. Бұл Хулуле, арал әуежайы, Хулхумале, жаңа ғимараттар ауданы және Мале, ескі қала. Мұнда үй бағасы өте жоғары. Орташа үй 300 мың доллар тұрады. Себебі елде құрылыс үшін құрлығас. Мальдив аралдары тұрғын үй мәселелерін шешу үшін көп қабатты тұрғын үйлер соғуда. Мұнда үйлер ғана емес, жаңа аралдарда салынуда. Мысалы, жоғарыда айтқан Хулхумале және Хулуле аралдары толығымен қолдан жасалған.
Хулхумали, мұхит деңгейінің жоғарлауын, сондай-ақ табиғи жағдайды ескере отырып, басқа аралдардан жоғары салынған. Жаңа аралдардың салынуына су апаты ғана емес, халықтың тығыз орналасуы да әсер етуде. Маледе халықтың тығыздығы бір шаршы шақырымға 18 мың адамды құрайды. Негізінде Мале кішкентай үнді қаласына ұқсайды. Топырлаған адамдар мен мопедтер. Маледе заманауи ғимараттар, мұражай, саябақтар мен дүкендер бар. Қала өте кішкентай, көшелері өте тар. Алайда әр үш көше сайын 6 мешіттер соғылған, және намаз уақыты келгенде әрбір мешітке адам толады. Ислам Мальдивте мемлекеттік дін. Жергілікті конституция бойынша елдегі барлық негізгі лауазымдарды тек мұсылмандар атқара алады. Мальдив аралдары өздерінің дәстүрлі өмір салтын сақтауға өте байыпты қарайды. Мысалы, жергілікті қыздар тұратын аралдардың қоғамдық жағажайларында суға тек буркинимен түсуге болады. Аралдарда қалыптасқан исламдық әдет-ғұрыптарға мұндай қатаң көзқарас әрдайым болған. Және ислам мемлекеттің жалпы даму жолын қалыптастырған. Маледе көрікті және мәдени ғимараттар аз. Мұнда сіз тек жергілікті тұрғындардың өмірімен және мәдениетімен таныса аласыз. Маледегі ең құрметті орындардың бірі Медхузи арай болып табылады. Бұл 1153 жылы Мальдивке исламды әкелген Абдул Аль-Баракат Юсуф Аль-Барбаридің зияраты. Сондай-ақ Маледе Мулега сарайын, президенттік резиденцияны, 17-ші ғасырдағы Кукуру Миски жұма мешітін және Мухаммед Тукуруфаның қабірін көруге тұрарлық. Бір қызығы, Маледе жағажайлар жоқ. Тек қолдан жасалған кішігірім демалыс аймақтары бар. Мальдивтің негізгі көліктері желкенді және моторлы қайықтар болып табылады. Аралдан аралға жету үшін гидроұшақ немесе паромды қолдануға болады. Ел астанасы Мале мен көршілес Хулхумале аралында автобустар бар. Сонымен қатар такси жүйесі құрастырылған. Маледе көліктер мен мопедтер өте көп. Жолдары сапалы. Алайда басқа аралдарда көлік жоқтың қасы. Барлығы мопедтермен қозғалады. Аралдардың кішкентай болуына байланысты темір жол көлігі мүлдем жоқ. Сыртқы әлеммен байланысты жергілікті тұрғындар авиация мен теңіз кемелері арқылы құрады. Асфальтталған жол тек ел ортада ғана бар. Қалған аралдарда тек құмды жол. Ал автомобиль жолдарының жалпы ұзындығы 90 шақырымнан аспайды. Бір ерекшелігі, бұл жолдар маржандардан жасалған және жаңбыр кезінде мүлдем ылғалданбайды. Мальдивтегі аралдардың көпшілігін 1,5-2 сағатта жаяу аралап өтуге болады. Жағалаулар барлық жерде дерлік кең және ыңғайлы. Ал осы жағажайлардың көпшілігі 4 және 5 жұлдызды қонақ үйлерге тиесілі. Курорттық аралдарда жергілікті тұрғындар жоқ. Бұл аралдар толығымен туристерге арналған. Мальдив аралдарында демалуға арналған ең жақсы айлар қаңтардан сәуірге дейін. Бұл кезеңде іс жүзінде жаңбыр жаумайды және жел жоқ. Ал су мөлдір болады. Ваатқо аралындағы жағалауға түнде барсаңыз, судың көк түспен жанып тұрғанын көресіз. Бұл ерекше фитопланктондардың тудыратын көрінісі. Өте ғажап және әсем табиғат құбылысы. Курамати аралы архипелагтағы ең үлкен арал. Бұл әуежайдан 60 шақырым жерде орналасқан жеке арал. Мұнда ең әдемі қонақ үйлер орналасқан. Туристер үшін 360 вилла мен бунгало, көптеген мейрамханалар, барлар, жүгіру жолдары, спорт және балалар клубтары, сүңгуір орталықтары, теннис корттары және басқалары бар. Гераваруа аралы керемет маржандарымен және су астындағы әлемнің алуан түрлілігімен танымал. Бұл аралда ЮНЕСКО-ның қорғауындағы биосфералық қорық орналасқан. Бұл Плей және Чил аралдары. Олар бір-біріне жақын орналасқан және романтикалық көпірмен байланысқан. Бұл жас жұбайлардың арасындағы танымал орын. Барлық аралдар керемет, сұлу, әсем, әрі таза. Бірақ осы аралдар таза болу үшін Мальдив қандай құрбандыққа баратынын білесіз бе? Аралдағы қалдықтар мен қоқыс қайда шығарылады? Қоқыс үшін мұнда бір арал арналған. Ол жақта Үндістаннан, Шри-Ланка мен Бангладештен келген адамдар жұмыс жасайды. Қоқыс мұнда өңделмейді және тау секілді көкке көтерілген. Отқа жанатындар әдетте өртеледі, ал өртелмесе орманға тасталады. Кейде тіпті теңізге лақтырылады. Тіпті нәжістер де теңізге төгіледі. Ал әлемдік қауымдастық шу шығармасы үшін Мальдив аралдары барлық қалдықтарды өңдейміз деп жар салуда. Алайда негізгі көрініс осы. Жұмақ тектес аралдың тозақ тектес жағы да бар. Бірақ қалдықтар мен қоқыс аралдағы жалғыз қиын мәселе емес. Мальдивтің болашағы үшін үлкен қауіп төніп тұр. Ғалымдардың болжауынша, аралдар 21-ші ғасырдың соңына дейін толығымен су астына кетеді. Осындай ескертулермен Мальдивтегі климаттың өзгеруі және технологиялар министрі Аминат Шауну бірнеше рет халық алдына шықты. Мальдив аралдарының ерекшелігі теңіз деңгейіне қатысты орналасуы. Теңіз деңгейінің өсуімен бұл мәселе күрделене түсуде.
Қазіргі уақытта Мальдивтің 80% теңіз деңгейінен 1 метрге ғана жоғары. Ал ғалымдар 2100 жылға қарай теңіз деңгейі 1,1 метрге көтеріледі деп болжауда. Яғни Мальдив аралдары іс жүзінде су астына кетеді. Қараңыздар, мұнда шаңғайыр теңіз және осындай кішкентай ғана құмды арал. Ондай аралдар Мальдивта жыл сайын астыға судың теңіздің астына кетіп, жаңадан аралдар шығып жатады. Яғни тұрақты арал жоқ мұндай кішкентай ғана аралдардың ешқайсысы тұрақты емес. Олар біресе бар, біресе жоқ қой былайша айтқан кезде. Мемлекет қазірдің өзінде табиғи апаттардан зардап шегуде. Аумақтың 90% су тасқынына ұшыраған. Қазіргі жағдайда Мальдив аралдары әлемдегі ең осал ел болып табылады. Аралдың су астына кетуіне себеп бүкіл жер шарының қызуына мұздықтар еріп, теңіз деңгейінің жоғарылауы. Мальдив тек су тасқындарынан ғана зардап шегіп жатқан жоқ. Солтүстік бөлігі құрғақшылықпен күресуде. Мальдив аралдарында іс жүзінде қалыпты ауыз су көзі жоқ. Елде бірде-бір өзен кездеспейді. 1990 жылдарға дейін жергілікті тұрғындар суды жер астынан алған. Алайда соңғы жылдары жерасты сулары ластанған. 2004 жылғы цунами мәселені одан сайын қиындатты. Осы цунами барлық аралдарды кесіп өтіп, ғимараттарды толық қиратты. Тіпті әуежайда аман қалған жоқ. 82 адам қаза тапты. Сондай-ақ бұл цунами халықты ауыз сумен қамтамасыз ететін жер астындағы тұщы су құдықтарын бұзды. Және су тасқынына табиғи тосқауыл ретінде қызмет ететін маржан рифтерін жойды. Қазір Мальдив ауыз суын алу үшін тұзды суды өңдейді және жаңбыр тамшыларын жинайды. Елде өзен, көл, ешқандай су қорлары жоқ. Сондықтан гидроэлектростанция да жоқ. Аралдағы тоқ қуатын дизель генераторлары өндіреді. Мальдив билігі елдегі климаттың өзгеруіне әлемдегі ең дамыған және ең үлкен 20 мемлекетті кінәлауда. Себебі бүкіл әлемдегі атмосфераға шашылатын зиянды заттардың 75% дәл осы 20 мемлекеттен шашылады. Жаһандық жылыну мәселесін шешу үшін бүкіл әлемнің бірлескен әрекеттері қажет. Мальдивті құтқару шаралары 2017 жылы басталған. Осы жылы Біріккен Ұлттар Ұйымы Мальдив аралдарындағы климаттың өзгеруіне және су тапшылығына қолдау жобасын ұйымдастырады. Бағдарлама 49 аралға есептелген. Жоба барысында 105 мың тұрғын 90 күндік ауыз суымен қамтамасыз етіледі және тұзды суды тұщы суға айналдыру ғимараттары соғылады. Сондай-ақ, аралдар су астына кеткен жағдайда тұрғындарды басқа мемлекеттерге эвакуациялау жоспарланады. 2016 жылы Жапония Мальдивтің Вилингили, Колуфуши, Тимарафуши, Эдхафуши және Духува-Фару аралдарындағы тұрғындар үшін апаттарға дайындық жаттығуларын ұйымдастырды. Мальдив билігі де басқа елдерге сеніп құр қол отырған жоқ. Олар теңіз астынан құмдарды шығарып, аралдардың айналасын қоршауда, маржан рифтерін көбейтуде және жаңа аралдар соғуда. Бірақ бұл әрекеттердің бәрі жер шарының 71% алып жатқан мұхитқа қарсы дым емес. Мальдив аралдарының аман қалуына ешқандай мүмкіндік жоқ. Не боларын тек келер болашақ көрсетеді. Енді жаман болжамдарды шетке сырып қойып, жалпы Мальдив аралдары жайлы, халқы жайлы, дәстүрлері, туризм және басқа да қызықты деректер жайлы айтайық. Мальдив аралдары негізгі қаражатын саяхатшылардың арқасында табуда. Мұндағы туризм саласы 1970 жылдары белсенді дами бастайды. Аралдар туристерге жоғарғы деңгейлі қонақ үйлер, теңіз асты өміріне саяхат, парашютпен секіру, флора мен фауна әлемі және тағы да басқа көптеген көңіл көтеру бағыттарын ұсына алады. Жыл сайын Мальдив аралдарына шамамен 1,5 миллион турист келеді. Алайда бұл статистиканы COVID-19 пандемиясы бұзды. 2020 жылы аралдарға 600 мыңға жуық турист келеді. Мальдив аралдарына саяхатты арзан деп айтуға келмейді. Ең керемет резорттағы қонақ үйлерде бір күн түнеу үшін 500-600 мың теңгеде жұмсауыңыз мүмкін. Ал егер толыққанды тур алсаңыз, бағасы 4-5 миллионнан әр асады. Сондықтан Мальдивтің ең керемет аралдарында тек байдәулетті адамдар және жұлдыздар ғана демалады. Ал біз секілді қарапайым адамдарға мұнда Мафуши сияқты жергілікті тұрғындар тұратын арзан аралдар бар. Бұл аралдардағы қонақ үйлер әлде қайда қарапайым және көңіл көтеру бағыты арзан. Егер резортта сіз су астында серуендеу үшін $300-400 шамасында төлесеңіз, Мафушида дәл сол серуенге $50-60 төлейсіз. Мальдивте сіз көптеген көңіл көтеру шараларын таба аласыз. Ол үшін өзіңіз қонақтаған қонақ үйдің қызметшісіне жақындасаңыз жеткілікті. Ол сізге түрлі көңіл көтеру шаралары бар мәзірді ұсынады. Мұндағы қызықтың барлығы теңізбен байланысты. Парашютпен ұшу, джетскайда жүзу, дайвинг, акула, дельфин және скаттарды тамашалау, серфинг, снорклинг және тағы да басқа. Парашютқа отырып, арал мен теңізді құс ұшатын биіктіктен бақылауға болады. Ал біз
Қаршы дейміз. Деті 60-70. Жердегі кемелер қыс. Қана. Шаказ, абылай түрген еті көрсі. Осындай бейіктікте өсіп келе жатырмыз қазір. Ал мына жақта біздің Мафуши деген арал. Ал егер сіз экстримді қаласаңыз, акуламен жүзе аласыз. Мальдивте акулалардың 26 түрі кездеседі. Ескертіп қояйын, акуламен жүзу қауіпсіз болса да, өте қорқынышты. Мен басында қорқпаймын, қауіпсіз ғой, қауіпті болса туристерді түсірмес еді ғой деп батыл болғанмын. Алайда су астына түсіп, акуламен бетпе-бет жолыққанда жүрегім аузымнан шығып кетердей болдым. Ал кеттік біз қазір енді акуламен жүзетіп болсын, қалай болады, не болады көріп жатсын. Ал жақсы. Енді акулалармен бірге жүзу. Енді қазір ғана жүзіп жүрдім. Басында мүлдем қорқынышты емес секілді болып көрінді. Былай, ол несі қорқасын, егер істейтін, жейтін болатын болса, олар ешкімді түсірмейтін еді ғой. Ондай жағдайларды еститін еді ғой деген секілді оймен қорқпай тұрасың да, бірақ түскеннен кейін жәлде судың астына кіріп қарайсың ғой. Қараған кезде енді аналардың түрі сұсты, тістері ақсиып, саған қарата жүзіп келе жатады, денеңе тиіп жатады. Өте қорқынышты. Денеңе тиген кезде олардың терісі бір жұмсақ бір балық секілді емес, наждачка бар ғой, соны сол тиген секілді сезім болады денеңе. Сондай қатты денелері. Енді өте қорқынышты судың астында жаңағыдай демалатынмен түсіп акулалардың жанында жүзіп жүрген кезде қалай демалуды ұмытып қаласың ғой. Ауызға жаңағыдай ауызда тұрған демалу құралын деп аузыңды ашып демалу бересің, сол кезде ауызға өкпеге су кетіп сөтелесің, шашаласың. Қызық болды. Мальдивте әлемдегі ең үлкен балық кит акуласы өмір сүреді. Онымен де жүзуге болады. Бұл серуенде өте қорқынышты. Кит акуласының ұзындығы 6 метрге дейін жетеді. Өлшеміне қарамастан адамға қауіпсіз. Егер сіз тек әсем көріністі бақылап, түрлі түсті балықтармен жүзгіңіз келсе, бұл да бар. Мальдивтегі суасты өмірі өте керемет. Өзіңді құдды бір аквариумге түсіп кеткендей сезінесің. Балықтардың сан алуандығы таңғалдырады. Ал судың мөлдір болғаны соншалық, 40-50 метр тереңдікті анық көре аласың. Барлық серуендер өз бағасына тұрарлық. Баға демекші, дельфиндерді көру, балықтармен су астында жүзу, түскі ас және скаттарды сипау деген бағдарлама бар. Бұл бағдарлама жарты күнге арналған. Ол үшін адам басына $60, 27 000 теңге шамасында төлейсіз. Ал акуламен жүзу $80. Әрине, мұнда саяхат жасау басқа мемлекеттерден қымбаттау. Алайда Мальдив аралдары берген әсерді басқа елде таба алмайсыз. Бір ескерте кететін жағдай. Аралдарда тек қонақ үйге қатысты жағалауда іш киіммен шомылуға болады. Басқа орындарда тек жабық киімдермен суға түсе аласыз. Сондай ақ балық аулауға әрекет жасамаңыз. Бұл да тыйым салынған. Балық аулауға арнайы орындар бөлінген және ақылы. Ол жайлы жергілікті тұрғындардан сұрасаңыз болады. Айтқандай, мұндағы жергілікті тұрғындар бір-бірімен амандасуға дағдыланбаған. Егер сіз жергілікті тұрғынмен сәлеметсіз бе деп амандассаңыз, жай ғана күлімсіріп, бас изеуді ғана жауап ретінде аласыз. Әрине, бұл дерек туристік аймақтарда жұмыс істейтін қызметшілерге қатысты емес. Тағы бір қызық дерек. Мальдивтіктер бір-бірін есімін атап емес, тегін атап шақырады. Сондай ақ халық мұнда мүлдем туған күн тойламайды. Керісінше ол күні барынша көп жұмыс істеуге тырысады. Бұл ислам дініне байланысты. Мұсылман мерекесі Құрбан айт Мальдив аралдарында Боду Ид деп аталады. Бұл күні бүкіл әлемдегі мұсылмандар әдетте қойды құрбандыққа шалады. Алайда Мальдив аралдарында қойлардың орнына сиыр немесе ешкіні құрбандыққа шалғанды жөн көреді. Мұсылман халқы болғандықтан мальдивтіктер өз байлығын көрсету және мақтану жаман әдет деп санайды. Бұл жерде адам қанша бай болса да, қымбат зергерлік бұйымдарды тағудың орнына барынша қарапайым киінуге тырысады. Мальдив аралдарындағы жұмыс күні жексенбіде басталып, бейсенбіде аяқталады. Жұма мен сенбі ресми демалыс, және бұл күндері жұмыс істейтін мейрамхана табу қиын. Мұсылмандық мемлекет болғанына қарамастан, Мальдив аралдары әйелдерін паранжа немесе хиджаб киюге мәжбүрлемейді. Алайда жергілікті қыздарды хиджабсыз кездестіру өте сирек кездесетін жағдай. Елдің қолбасшылары сайлауға түсер алдында сунниттік исламға деген адалдықтарын көрсетуге міндетті. Мальдив аралдарында діни әдет-ғұрыптардың тазалығы мен шариғат нормаларының сақталуын әдеп полициясы бақылайды.
Сунниттік исламнан басқа кез келген дінді насихаттайтын болсаңыз, бірнеше жылға бас бостандығыңыздан айырылуыңыз мүмкін. Мальдив аралдарында сіз ешқашан шошқа мен иттерді кездестірмейсіз. Себебі бұл жануарлар Құран бойынша лас болып есептеледі. Бұл ереже полицияда қызмет ететін иттерге қатысты емес. Туристерге өзімен бірге аралға үй жануарларын әкелуге қатаң тыйым салынады. Бұл ережені бұзу ауыр айыппұлға және итті әуежайдың санитарлық аймағына орналастыруға әкеледі. Сондай-ақ Мальдивте Хэллоуин мерекесіне қатаң тыйым салынған. Ол туралы сөз қозғаудың өзі жанжал мен тәртіптік жазаға әкелуі мүмкін. Мальдив аралдары жас жұбайлардың арасында өте танымал. Көптеген жұптар дәл осы мекенде өздерінің балайларын өткізуге тырысады. Ал Мальдивтің жергілікті жастары 24 жасқа дейін тұрмыс құрады. 25 жасқа дейін тұрмысқа шықпаған қызды отырып қалған деп атайды. Дегенмен Мальдив аралдарындағы некенің 50%-дан астамы 6 айдың ішінде бұзылады. Біріккен ұлттар ұйымының мәліметтері бойынша 2020 жылы әлемдегі ажырасу деңгейі ең жоғарғы ел Мальдив аралдары болған. Ал екінші орында тұрған қай ел екенін білесіз бе? Қазақстан. Бір деректерге сүйенсек, Мальдивте ажырасудың көп болуына себеп олардың некеге жеңіл қарауында және мұнда көзге шөп салулар көп кездеседі. Оның себебі Мальдив тарихи тұрғыдан матриархатты ұстанады. Елдегі билік ерлердің қолында болғанымен, тұрмыс тіршілікте күйеуі әйеліне бағынады. Үйленгеннен кейін жігіт әйелінің үйіне барып, енесімен бірге тұрады. Туылған бала анасының тегін алады. Негізі Мальдив аралдарында көзге шөп салу қылмыстық іс болып табылады. Егер тағылған айып дәлелденсе, 100 дүре соғылады. Елдегі статистикаға сүйенсек, көбінесе бұл заң бойынша әйелдер жазаланады. Ал айыпталған ерлердің тек 30% кінәлі деп танылады. Мальдив аралдарында некеден тыс туылған балалар заңсыз болып саналады. Неке бұзылғаннан кейін әйелге тек 3 ай өткен соң ғана қайта тұрмысқа шығуға рұқсат етіледі. Мальдив аралдарында кез келген есірткіні сақтағаны үшін өмір бойына бас бостандығынан айыру жазасы қарастырылған. Сату және өндірісі үшін өлім жазасы. Мальдив аумағына спирттік ішімдіктерді әкелуге рұқсат етілмейді. Алкогольді тек жергілікті барлар мен қонақ үй мейрамханаларында ғана қолдануға болады. Мальдивтіктердің ұлттық ойын сауықтарының бірі краб жарысы. Көптеген қонақ үйлерде осындай жарыстар үнемі ұйымдастырылады. Кез келген турист бәс тігіп ақша ұта алады. Архипелаг тұрғындары бір-бірімен бірнеше тілдің, соның ішінде араб тілінің қосындысында сөйлейді. Бірақ көпшілігі ағылшын тілін жақсы деңгейде меңгерген. Мальдив аралдарындағы сауаттылық деңгейі ересектердің арасында 98%-ды құрайды. Бұл әлемдегі алдыңғы қатардағы көрсеткіштердің бірі. Ал мұсылман мемлекеттер арасында ең жоғарғы көрсеткіш. Жоғарыда айтқанымдай, Мальдив республикасында алып аралдар жоқ. Олардың ең үлкенін 1,5-2 сағат ішінде жаяу айналып өтуге болады. Ал кейбіреулерінің кішкентай болғаны соншалық, 15 минут жаяу серуендесеңіз жеткілікті. Мен болған Маафуши аралын бар жоғы 30-40 минут ішінде аралауға болады. Ел аумағының 99%-ын көк мұхит сулары алып жатыр. Мальдив аралындағы ең қызықты орындардың бірі Маледегі балық базары. Мұнда сіз жергілікті тұрғындардың сүйікті тағамы тунецті, ашшаяндар, сегіз аяқтар және баракуда сатып ала аласыз. Мальдив асханасындағы тағамдардың көп бөлігі үнді мұхитының сыйлықтарынан дайындалады. Олар балық пен күрішті көп жейді. Десертке кокос, жаңғақ, жеміс жидек, сүт қосылған кофе мен шай ішеді. Суда өскен тауық сияқты ғой. Судың дәмі бар, и тауық. Ал енді тарихқа саяхат жасап, Мальдив аралдарының қалай құрылғанын, қалай әлемдегі ең әсем туристік мемлекетке айналғанын және исламды қалай қабылдағанын көрейік. Бұл Ұлыбритания патшайымы Елизавета II. Бұл тәуелсіз Мальдив республикасының тұңғыш президенті Ибрагим Насыр. 1972 жыл. Елизавета бұрынғы британдық колонияларға сапармен келген. Бұл уақыттарда жергілікті халықтардың негізгі табыс көзі балық аулау. Тәуелсіздік алғаннан кейін елге келген Біріккен ұлттар ұйымының туризмді дамыту жөніндегі миссиясы инфрақұрылымның болмауына байланысты елдің туристік әлеуеті жоқ екенін көрсетті. Ол кезде елде тек бір ғана қонақ үй болған. Арада жарты ғасыр өтіп, Мальдив ең жоғарғы деңгейдегі туризм мемлекетке айналды. Баяғы отаршылдар бұл елде енді демалуды армандайды. Пайдалы қазбалары да, ауыл шаруашылығына арналған жерлері де жоқ ел кедейлікті қалай жеңді? Сонымен бірге өзінің ішкі құрылымын қалай сақтап қалды? Оны түсіну үшін біз тарихқа тереңірек үңілуіміз қажет. Ежелгі заман, алғашқы қоныстанушылар. Алғашқы Мальдив қоныстанушылары археологиялық олжалар қалдырған жоқ. Мұндағы алғашқы адамдар тұрғын үйлерді тропикалық климаттың жылы, ылғалды ортасында тез ыдырайтын ағаштан және пальма бұтақтарынан жасаған. Ежелгі мальдивтіктер ұзақ ғасырлар бойы сақталатын тас сарайларын соққан жоқ.
ал олардың діні үлкен ғибадатханалар мен керемет құрылыстар салуды қажет етпеді. Архипелагта алғаш болып, 2000 жылдан астам уақыт бұрын қазіргі Шри-Ланка мен оңтүстік Үндістаннан келген дравидтер мен үнді арийлер мекендеген. Аралда табылған азынаулақ көне археологиялық олжалар буддистік кезеңмен байланысты. Аралға ислам келгенге дейін халық мұнда мыңдаған жылдар бойы Буддаға табынған. Ал Мальдивке ислам қалай келді? Ибн Батутаның кітабына сүйенсек, аралда исламның дамуына Мағрибтен келген саяхатшы Хафиз Абу Әл-Баракат Әл-Барбари себеп болған. Ибн Батута өз кітабында былай деп жазады. Бұл аралдың тұрғындары әр ай сайын өз құрбанын талап етіп келетін жыннан қатты қорқатын болған. Аралдықтар ай сайын ең әдемі қызды таңдап, пұт мүсіндері тұратын үйге қамайтын болған. Ал азанда есікті ашқан кезде қыз мерт болып жататын. Бірде кәрі әйелдің жалғыз қызын құрбандыққа шалатын кезек келгенде, Мағрибтен келген саяхатшы Абу Әл-Баракат бұл мәселеге араласуға шешім қабылдайды. Ол пұт мүсіндері сақталған үйге қыздың орнына кіріп, бүкіл түн бойы Құран оқып отырған. Таңға қарай жын жоқ болған, ал саяхатшы дін аман. Бұл әрекет жергілікті тұрғындарды қатты таң қалдырады және хабар патшаға дейін жетеді. Патша Абу Әл-Баракатпен кездескеннен кейін исламды қабылдап, елдің ресми діні деп жариялайды. Содан бері арал тұрғындары пұттарын жойып, жаңа өмір бастаған. Ал бұл қиссаға сену сенбеу сіздің құзырыңызда. Мальдив аралдары туралы алғашқы жазбаша деректер 947 жылдан бастап кездеседі. Мүмкін дәл осы кездері мұнда арабтар келген болса керек. 1153 жылы 7 шілдеде Мальдив аралдары алғаш рет сұлтандық деп аталады. Ал көп ұзамай архипелаг ресми дінін ислам деп жариялайды. 1344 жылы аралдарға әйгілі араб саяхатшысы Ибн Батута келеді. Ол 18 ай әділет қазысы ретінде қызмет етті. 14-ші ғасырдан 1968 жылға дейін аралды Диди әулеті басқарады. 16-ші ғасырда Португалия мен Голландия арасындағы аймақтағы үстемдік үшін күрес күшейе түсті. 1510 жыл Гоа португал отарына өтті. Португалдықтар Гоаға христиан дінін әкеледі. 48 жылдан кейін 1558 жылы португалдықтар Мальдив аралдарына порт салады. Содан кейін жергілікті халықты христиандандыруға тырысады. Алайда Мальдив аралдарында бұл кезде ислам діні нық орын алған және христиан дінін енгізу әрекеттері сәтсіз аяқталады. Мальдив аралдары көтеріліс жасап, португалдықтарды елден қуады. 100 жылдан кейін голландтар Мальдив аралдарын өз отарына айналдырды. Тағы 200 жылдан кейін голландиялықтардың орнына бүкіл аймақты бағындырған британдықтар келеді. Алайда британдықтар да, голландтар да Мальдив халқына христиан дінін насихаттауға тырыспайды. Олар португалдықтардың әрекетін ұмытқан жоқ. Мальдив аралдары Ұлыбританияның протекторатына айналды. 1887 жылы қол қойылған келісімге сәйкес, Британ империясы Мальдив аралдарының сыртқы істерін басқарады. Ал ішкі істер мәселелері жергілікті сұлтандықтың қарамағында. Британдықтарға керегі де осы. Себебі Мальдив аралдары сыртқы қатынастар үшін ғана маңызды. Оның ішінде не болып жатқаны қызық емес. Қараңыз, бұл үнді мұхит арқылы өтетін негізгі сауда жолдары. Оны теңіздің жібек жолы деп те атайды. Дәл осы теңіз жолы Мальдив аралдары арқылы өтеді. Сондықтан Мальдивті бақылау, теңіз сауда жолын бақылау деген сөз. Ұлыбританиядан тәуелсіздік алғаннан кейін Мальдив аралдары мұхиттың ортасындағы кедей балғаулайтын мемлекет болып қалуы мүмкін еді. Бірақ бәрі 1971 жылы өзгерді. Итальяндық жас жігіт Джозе Корбен өзінің туристік жобасы үшін үнді мұхитындағы жаңа өңірлерді іздей бастайды. Осылайша оның назары Мальдив аралдарына түседі. Ол кездері шетелдіктер Мальдив туралы ештеңе білмеген. Сондықтан Корбен Коломбадағы Мальдивтің алғашқы консулдығына барып, кіші қызметкер Ахмет Насиммен кездеседі. Насим Корбеннің Мальдивтегі туристік бағытты дамытуға арналған жоспарын тыңдап, қатты қуанады. Ол Корбенді Мальдивке апарып, жұмақ аралдарды көрсетеді. Корбен көргеніне қатты таң қалды. Мұндағы мөлдір су дайвинг үшін керемет. Маржан жағалаулар, пальмалар, жылы ауа райы. Бұның бәрі туризм үшін жақсы жағдай. Корбен Насимге: "Егер аралда қонақ үйлер салсаң, мен көптеген туристер әкелемін" деп уәде береді. Бірінші қонақ үйдің орны ретінде сол кезде кокос плантациясы орналасқан адам тұрмайтын Виханамана Фуши аралы таңдалды. Себебі бұл арал ұшу-қону жолағымен Астанаға жақын орналасқан. Мальдивке Корбен әкелген алғашқы туристік топ өте қуанышты болды. Уақыт өте туристердің саны артты. Сонымен бірге елге құйылатын ақша көбейді. Жаңа қонақ үйлер тұрғызылды. Осы кездері бір аралға бір қонақ үй деген тұжырым қабылданады. Шын мәнінде Мальдивтегі барлық аралдар екі түрге бөлінеді. Жергілікті халық тұратын аралдар және туристерге арналған резорттар. Резорттарда қонақ үйлерден басқа еш нәрсе жоқ. 1978 жылы Маумун Абдул Гайум президент болады. Мальдив аралдарындағы туризм мемлекеттік іске айналуда. Аралдардың туристік брендін насихаттаумен белсенді айналысатын туризм кеңесі құрылды. Үкімет қолайлы инвестициялық жағдай құруға тырысуда.
аралдарда соғылып жатқан резорттардың барлығы шетелдік инвесторларға тиесілі. Сондықтан туристер резорттарда ислам заңдарын сақтамауға құқылы. Бұл аймақтарда бикини киюге, шарап ішуге болады. Жергілікті тұрғындар болса, осы резорттарға барып жұмыс орындарын алды. Ал 2009 жылы жергілікті тұрғындар тұратын аралдарда қонақ үйлер салуға рұқсат етіледі. Осы уақытқа дейін қымбат резорттарда қызметші болып жұмыс істеген мальдивтіктер жинаған тәжірибелерін жүзеге асыруға және өз бизнесін ашуға мүмкіндік алады. Мальдивте пальма, құм және мұхиттан басқа ештеңе жоқ. Балық аулау экологиялық талаптардың салдарынан едәуір шектелген. Туризм дамытуға болатын жалғыз сала. Бірақ бұл саланы әрі қарай дамыту үшін ең алдымен инфрақұрылымды дамытып отыру керек. Ол үшін шетелдік инвестициялар қажет. 2013 жылы Қытай Мальдив аралдарына белсенді инвестиция құя бастайды. Маледегі жаңа ғимараттардың бәрін Қытай салған. Көпір соқты, Хулку Маледегі үйлерді және әуежайды жаңартты. Бірақ Қытайға бұл не үшін қажет? 2013 жылы Шыңжан Қытай мен Еуропа арасында бір белдеу, бір жол деп аталатын жаңа сауда жүйесін құруды ұсынады. Бұл әлемдік сауданың көлемін ұлғайтуға және логистиканы жақсартуға мүмкіндік береді. Бұл жобадағы теңіз жібек жолы Мальдив арқылы өтеді. Мальдивке құйылған қытайлық инвестициялар Үндістанда үлкен алаңдаушылық туғызады. Үндістан 1988 жылдан бері Мальдив аралдарының басты серіктесі болып саналады. Екі елдің арасындағы серіктестік Үндістан Мальдивтегі көтерілісті басуға көмектескеннен кейін қалыптасқан. Бүлікшілер әуежай мен билік ғимараттарын басып алып, елдегі үкіметтің ауысуын талап еткен кезде президент Гайум Үндістаннан көмек сұрайды. Үндістаннан әскери ұшақтар Мальдивке ұшып келіп, бірнеше сағат ішінде бүлікшілерді жояды. Осыдан кейін 10 жылдықтар бойы Мальдив аралдары Үндістан саясатының жақтаушылары болды. Алайда Мальдив билігіне келген Ямин Қытайдың инвестициялық жобасын қабылдаған. Ал Қытай Үндістанның басты бәсекелестерінің бірі. Осылайша Үндістан мен Мальдив арасында қарым-қатынас бұзылады. Алайда келесі Мальдивтегі президенттік сайлауда жеңіске жеткен Мухаммед Салих елдің сыртқы саяси бағытын Үндістанға қайта бұрады. Алайда ол Қытаймен де қатынасын бұзған жоқ. Міне осындай тарих. Ал осымен бүгінгі шығарылым соңына жетті. Бұл деректі фильмде сіздерге өте қызықты және танымды болды деген ойдамын. Егер расымен де солай болған болса, қолдау ретінде лүпілдеріңізді аямай басып, пікір жазып, арнаға тіркеліп қойыңыздар. Бұл біздің дамуымыз үшін өте маңызды. Сіздермен бірге болған сол баяғы Шакамуро. Келесі шығарылымдарда жолыққанша, қош сау болыңыздар.